Жамбыл облысы Қазақстан Халық Ассамблеясының кезекті кеңес отырысы өтті. Кеңеске облыс әкімдігінің ішкі саясат басқармасы, облыстық Қазақстан Халық Ассамблеясы кеңесінің мүшелері мен этномәдени бірлестіктерінің жетекшілері қатысты. Онда негізгі тақырып мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың жаңа Қазақстан, жаңару мен жаңғыру жолы атты Қазақстан халқына жолдауынан туындайтын міндеттер мен межелер. Мұндағы басты бағыт саяси реформалардың жаңа бағдарламасын және жақын арада жүзеге асырылатын бірқатар әлеуметтік экономикалық шараларды іске асыру. Сонымен қатар биліктің өкілді тармағын қайта қалыптастыру. Бұдан бөлек кеңеске қатысушылары алдағы болатын аккредиттеудің талаптары мен оған дайындық барысын және сәуір айында өтетін Қазақстан Халық Ассамблеясының сессиясына дайындық жұмыстарын талқылады. Бүгінде қоғамдық келісім кеңестерінің 143 мүшесі бар, олардың 63-і осы этностың өкілдері. Олардың қызметінің ауқымды аймақта бейбітшілік пен келісім принциптерін нығайтуға елеулі үлес қосады. Өткен жылы 116-ға жуық өзекті мәселелерін талқылау үшін 14 көшпелі кездесу ұйымдастырылды. Көтерілген мәселенің барлығы бақылауға алынды деген келеді.